Баршаңызға сәлем, сіздер менің атым Дәстүр, және де бүгін мен бумажный сюрприз ашатын боламын. Бүгін менде екі жаңа коллекция, олар бізде ақ-қара коллекциясы, екінші бөлімі, және де логотип, бұл да екінші бөлімі. Вот, бүгін ешқандай коллекцияны бітірмейміз, және де таңдайық. Помада және де шопинг. Вот. Помада, осындай қара пакетик. Шопинг, осындай 4 пакетик. Қара, осындай лимонный, қызыл, осындай және де қоңыр. Чехол для AirPods, осындай үлкен AirPods'тар. Келесі жолы бітіреміз, және де осындай коллекция. Осындай ақшпен, пластыр, осындай оранжевый пакетик, және де половинка, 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 осындай пакетик лимонный, лак, осы қызыл пакетик, маникюр, осындай көк пакетик, крестики, нолики, бұны көзімізді жұмып, слово, осындай пакетик, наклейка на телефонах, осындай жұмыртқамен, чупа-чупс, чупа-чупс, осындай чупа-чупс, және де ақ-қара коллекциясы. Ол жерде 11 пакетик, осындай пакетиктер, әрқайсысында бір-бірден. Және де таңдайық, мен осындай пакетик таңдаймын, простой ақ, аппақ. Және де логотип, бұл жерде, бұл менің каналымда болды, басында бастап жатқанда. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 пакетик. Әрқайсысында бір-бірден и осындай пакетик, оранжевый. Логотип, сосын екі, екінші бөлімі, және де осындай оранжевый жүрек. Ал крестики, нолики, көзімізді жұмып, осы пакетик болсын. Және де бүгінгі менің распаковкамда өте көп коллекция. Байқаған шығарсыздар, менің мына тырнағым соң қалды. Вот. Және де біздің каталогымыз, міне тұр каталогымыз, және де ең алдымен бізде лак, лак. Осындай пакетик, және де ашамыз. Бұл бүгін бітірмейміз. Номер 7, және де осындай жасыл лак түсті бізге. Вот. Және де осы жерге келесі ашатын коллекциямыз карандаш. Бұл да өте простой коллекция. Простой. Қайда? Алдық па біз? Достар, мұнда вообще жоқ. Достар, мен таңдауды ұмытып кетіппін, және де келесі жолы бітіреміз. Мен осындай қара пакетті таңдаймын. Ашайық. Бізге осындай номер 4, және де осындай оранжевый карандаш түсті. Осы жерге келесі коллекция, ол бізде аптечка бітті. Слово бітті, және де половинка. Келесі жолы бітіреміз. Жалко, жалко. Бізге осындай кружка, қап-қара кружка номер 12. Жоқ, оны 6-ға жабыстырамыз. Және де осындай мороженое. Мороженое осы жерге, ал кружка осы жерге. Вот. Келесі чупа-чупс. Осындай пакетик, және де ашамыз. Қандай чупа-чупс түстін көреміз. Номер 5, және де осындай жасыл чупа-чупс түсті. Вот. Номер 5 осы жерге. Осы жерге, осы жерге, осы жерге, осы жерге. Келесі чехол для AirPods. Бұл коллекцияны келесі жолы бітіреміз. Жалко. Жалко. Алдыңғы жолы Пикачу ма түсті? Я Пикачу түсті. Және де номер 5 тағы да осындай аю, аю, қоңыр аю. Вот осы жерге. Так. Келесі ашатын коллекциям помада. Бұл осындай пакетик, қара. Қандай помада түсетінін көреміз. Бізге осындай розовый помада түсті, номер 2. То есть осы жерге. Және де вот осы жерге. Келесі шопинг. Шопинг. Осындай пакетик. Номер 2, және де осындай очки. Бір жағы үлкен, бір жағы кішкентай. Очки. Вот. Вот осы жерге. Вот, вот, вот. Келесі әр елдің тағамы. Типа сондай. Алдыңғы жылы Кока-Кола түсті. Мен көп видео түсірмей кеттім. Кеше тек біреу ма, екеу ма түсірдім. Но желание болмай жүр. Осындай мороженое номер 1, 2 емес 1. Бұл яғни АҚШ-қа. Осы жерге. Вот. Келесі бізде пластыр. Пластыр, осындай пакетик. Қалай ашылады? Осындай обычный аппақ, аппақ, аппақ пластыр. Осындай точкалар көп екен. Номер 6. Осы жерге. Алдыңғы жолы осындай қап-қара пластыр түсті, ал бұл жолы, яғни бүгін аппақ пластыр түсті. Бізде осындай коллекция. Наклейка на телефонах. Қателеспесем, ұмытып қалдым. Бізге ромашка түсті, ромашка. Осындай ромашка. О, мына жерге. Вот, осындай коллекция. Келесі маникюр. Вот. Осындай коллекция, осындай пакетик. Біз оранжевый маникюр және осындай ромашкамен. Бұл осы жерге по порядку кетіп жатыр. Просто. Осы жерге. Вот. Келесі салова. Мен крестики нолики ашқым келіпті бірінші, сондықтан крестики нолики. Бізге крестик, байқайсыздар ма, мені крестики нолики коллекцияның ең басында, яғни ең бірінші пакетиктерінде ноль түседі, үнемі ноль түседі. Бұл жолы крестик. Алдыңғы жолы ноль түсті, бұл жолы крестик, осындай лимон. Нолик мен крестик сіздер. Осы жерге слово, осындай пакетик, пакетик. Вот, осылай күшті ашылды. Алдыңғы жылы у түсті. Осындай қап-қара R түсті. R номер 6. Осы жерге. Вот. Осындай коллекция. Келесі ақ қара коллекциясы. Бүгін осындай аппақ пакет. Және де ашамыз. Бізге номер 2. Осы жерге және де крестики нолики түсті. Крестик яғни қара, ал нолик ақ. Міне, вот. Бұл коллекцияны да алуларыңызға болады, себебі бұл коллекция Pinterest'те жоқ. Бұл коллекцияны мен өзім ойлап таптым. Осылай ма, осылай ма? Кішкене жарығы көбейді. Вот. Келесі логотип. Вот. Логотип. Қандай логотип түседі, бүгін көреміз. Және де YouTube түсті бізге. Қазіргі кезде мен қазір түсіріп тұрмын. Осы видео YouTube'қа жүктеледі. Осы видео. Именно осы видео. Осындай номер 5. Вот. Осы жерге. Вот. Келесі бүгінгі распаковка сіздерге ұнады деп ойлаймын. Ұнаса, әрине, лайк басып, менің арнама тіркеліп, мені поддерживать етіп, маған мотивация сыйлауларыңызға болады деп сондай. Осы видеоны қарағандарыңызға үлкен үлкен рахмет. Всем пока.